Қазақтың кең сахарасы тума таланттардан кенде емес. Ықылым заманнан жұрттың ықыласына бөленіп, ел ертеңі үшін ерен еңбек еткен хандар, батырлар мен би шешендер туралы хандық құрылымның 550 жылдығына орай біздің арна аз айтып кем жазған жоқ. Апта.кз ұжымы да былтырдан бері тарих ақтаңдақтарын талай ақтарды. Теріскей барып, Абылайдың ағайы туралы, оның қорғаушылары жүрген қара жол жайлы арнайы зерттеу жасап, Қазақтың соңғы ханы Кенесары жайында жұрт көп біле бермейтін талай дүниені көрерменге ұсынғанымыз естеріңізде болар. Бүгінде сондай репортажымыздың бірін ерте жанып, мерзімінен бұрын сөнген 100 жылда бір туатын шоқтығы биік Шоқан Уәлихановқа арнамақпыз. Себеп, қара күздің қарашайында қазақ ұлтының мақтанышы болған Шоқандайұлының 180 жылдық торқалы тойы атап өтіледі. Я Шоқан географ, Шоқан этнограф, Шоқан тарихшы, ол фольклоршы, ағартушы, шығыстанушы, демократ, жеті жұрттың тілін білген плагиот. Қысқасы сегіз қырлы бір сырлы. Оның суретшілік өнерінде оқыған жұрт жақсы біледі. Тіпті оның сот саласына қатысты қалдырған еңбегі әлі күнге дейін өзінің өміршеңдігін жоймай келеді. Айбек Қобдабай сабақтайды. Шоқан балалық шағын әжесінің қолында өткізген. Орта жүздің соңғы ханы Уәли дүниеден озған соң оның бар билігін қолға алған Айғаным ханымның, яғни Шоқанның әжесінің Сырымбеттің етегіндегі қонысы осы. Мұхаммед Қанафия есімді баланың Шоқан аталып кететін жері де осы өлке. Айғаным ханшаның несі ордасы болғасын, бұнда үлкен-үлкен азаматтар келіп атты, бәрімен араласып жүрді. Сонда Шоқан шоқи отырады ғой енді Айғаным алдында, бәрі әңгімелерді тыңдап, сосын ғой Айғаным айтып кеткен шоқиған Шоқаным деп, сосын бір Шоқан деп сол аты сол ғой. Айғаным ақылына көрік сай парасатты жан, заманында орыс билігімен біте араласып, білікті дипломат болған. Бір бойына ұлттық руханияттан бөлек батыс мәдениетімен өнерін сіңірген ханшайым бала Шоқанның зерек болып өсуіне тікелей ықпал етеді. Айғанымның осы қонысында көзін ашып көкжиегін кеңіткен Шоқан дәл осы жерден омбыға оқуға аттанған. Кезінде Айғаным ханшаға айтып отырмыз ғой, Александр патша 5000 рубль дейміз, сол кезде қазынадан қаражат бөлініп, соны Көкшетау округі 23 жылы ашылған, содан келіп мынау қазақтар келіп осы үйлерді бәрін салып берген. Өздеріңіз көріп тұрсыз ғой, мынау үлкені қонақ үй деп саналады, мінекей үлкен үй. Осында Шоқан Уәлихановтың бала кезі, балалық шағы осында өткен. Одан кейін мына жаңағы мектеп, осы төңіректегі бірінші мектеп, медресе дейміз ғой. Шоқанның жұлдызын жаққан еңбегі Қашқария сапары. Сырымбеттегі мұражайда осы сапар бейнеленген макетпен бірге күні бүгінге дейін жеткен мұралар өте көп. Саятшылық құрған кездегі қарулары, Петербордан әкелген сыйлығы, атасының шапаны бәрі осында. Ал мұражайдағы жәдігерлердің көбісі ғалымның өз салған суреттері. Жаңа айтып өткенде жүрген жолдарында қарындашпен сурет салып отырған, аңды көрсе аңдарды, жануарлар көрсе жануарларды, өсімдіктер көрсе өсімдіктерді, барлығын қағаздың бесіне қарындашпен сурет салып отырған. 150-дей суреті бар дейді салынғанда, солар мысалы сақталған нұсқалары ма, бұлар әлде соған? Бұл одан үлкен осы мұражай ашыларда жинастырған нелер ғой, архивтерден әкелген көшірмелер. Шоқан еңбектерінің біз біле бермейтін бір қыры сот саласына қатысты. Оның сот реформасы жайындағы хат деген еңбегі 1864 жылы жарық көрген. Дәл осы жылы Ресейде сот жүйесіне реформа жүргізіліп, мировой судья деген түсінік енгізіледі. Шоқан патшалы Ресей жаңадан меңгеріп жатқан соттың бұл жүйесі Қазақта бұрыннан бар екенін зерттеп, әлгі еңбегінде билер сотының қыр-сырына терең тоқталады. Шоқан Уәлихан мынандай тұжырымдамаға келді. Мына Қазақта сот билігі. Ол ешқашанда қазақ халқының сайлауымен немесе халыққа билік ететін жаңағы өкіметтің билігімен емес, деп қана сот рәсімін терең білетін және шешендік өнерін жақсылап тұрып қамтыған деп қана сол судья болады деп көрсетілген. Шоқан әлгі еңбегінде Қазақтың 1000 жылдық тарихы бар, саяси экономикалық прогрессивтік дамушы ел екенін айтып, оған ешбір бөтен елдің заңы жүрмейтінін сол кезде тайға таңба басқандай етіп жазады. Әрі қазақ үшін сол кезде билер сотынан басқа соттың керек еместігін сұрап, орыс билігіне хат та жазады. Патша билігі Шоқанның бұл ұсынысын қолдап мойынсынса, еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін алқа билер институтын қайта жаңғыртты. Басқа мемлекеттің Қазақ еліне келуге болмайтындығын, мүмкін емес екендігін ол ауызша айтпай
жазып кеткендігі ол да бір ерлік деп санауға болады. Қазақты орыстың заңымен тұрттауға болмайды деп Шоқан Уәлиханов көрсетіп, тиісті саяси және құқықтық дәлелдемелерді көрсетіп тастап кеткен. Теріскейдегі Айғанымның қонысы 90 жылдардың басында қайта жөнделген. Қазір облыс әкімдігінің қамқорлығында әкімшілік кешікпей осы қоныстың етегіндегі Айғанымның басын қайта көтеріп, үлкен кесене салмақ. Қоныстағы үйде Шоқан қолданған дүниенің біраз сақтаулы тұр. Мынау оны қол сандық. Бұл енді Алматыдағы Шота Уәлиханов біздің атақты архитектор бар ғой, соның міне сыйлығы бұл Шоқанның қол сандығы деп саналады. Ғалымның ғұмыры заманында Сәбит Мұқановтың Аққан жұлдыз романына арқау болса, қаламгер журналист Жарылқап Бейсенбаев Шоқан салған соқпақпен жүріп, үлкен экспедициялық еңбек жазды. Рас, Шоқан құйрықты жұлдыздай жарқ еткен тұлға. Қамшының сабындай қысқа ғұмырында ол туа біткен талантымен табиғатты тарту еткен сананы саңғырынан жаңғыртты. Ұлтын сүйген ұлдың ұлық болатынын, адалдықпен алғырлықтың, қайратпен қайсарлықтың ешкімде жоқ ерен үлгісін жан тәнімен артына қалдырған мол мұрасымен дәлелдеді. Қазір сол мұраның рухы Сырымбеттегі сарбелдерге барсаңыз әлі сарнап жатқандай әсер қалдырады. Айбек Қобдабай, Замир Убайдаев, Апта Кезет, солтүстік Қазақстан облысынан.